баягыда бирөө жаңагы айтат дейт. Бул Куран Икаримди карасаң, жаңа молдалар жаннат тууралуу айткан кезде өңшөң жаңагындай кайфабат эттин өмүр тууралуу айта берет, айта берет, айта берет. Өткөн жаннат сондай жер. Адам баласы, адам баласы мына өмүрде кулчулук кылып сондай бир рахат жерге жетүү үчүн гана келинген аслинде. Ума халактул жинна вал инса илля лаабудун. Мен адам мен жындарды эмне үчүн жараттым? Кулчулук этүү үчүн гана жараттым. Бирок кай жерде кулчулук этеди алар? Мынаугу алемде гана. Ахиретте эмес. Жаннат ол кулчулук орну эмес. Мына өмүр гана ол не? Ол кулчулук орну. Мына өмүрдөн кийин кулчулук болмойт. Мына өмүрдөн кийин намаз окуу, ораза устоо, зекет берүү, азам менен саат 4'тө туруу болмойт. Мына өмүрдөн кийин күннүн ыстыгында ауыз ачпастан жемесин ичпей жемей жүрүүгө болмойт. Бол барлык ошол өмүрдө калат. Ал жаннатта ол мәңгі барлыгы не? Мәңгі ол рахат. Ал бізді солай жәннатта анау дейді, мынау дейді, жәннаттағы жаңағындай арақ шарап дейді, жәннатта хор қыздар дейді, жәннатта деп түрлі түрлі нәрсені айтады да, бірақ өздері осы өмірде жәннат қылуын қалайды да, бірақ өмірлерінің бәрі біз жәннатты айтып атқандарының көріністерін жасайды ғой. Арақ шарап ішеді, түрлі түрлі қыздарға барады, түрлі түрлі жаман нәрселерге барады мәселен. Бірақ біз бұл өмірде бұны істемейміз. Раббымыз бұл өмірде бізді не қылған? Бұдан тыйған. Бірақ Раббымыз бұл өмірден бізді тыйған болса, жәннатта бұның бәрін бізге не қылады? Сыйға тартады. Бірақ бұған иман келтіргендер ғана иман келтіреді, иман келтірмегендер сол баяғыдай әңгімесін жалғастыра береді.